Астана салқындай бастаса мен қазанға етімді салып, сорпа қайнатып, кеспе істейтін әдетім бар. Мен өзім қамыр илеп, қамыр жайып, қамыр кесу дегенді вообще жек көремін. Сол үшін білесіздер ғой, мен екі келінім бар екенін. Бірінші келінім қазір отпускыда, енді көп жұмыс жасағаннан кейін жаздай кішкене демалсын деп төркініне жібергем. Екінші келінімнің аты Икскүл. Енді Икскүл деген қамырды қатырады, маңдайыма біткен алтын жұлдыз ғой деп қоям. Мен салмасын дайындағанша қатты менің қолым батпайтын қамырды 2-3 минутта сразу илеп бере салды. Ең бір жақсы Икскүл мыжып, тындырып, 2 сағат отырмайды. Бірден қамырды сразу жайып бере салады. Қазіргі заманда адам келін түсіргенше осындай бір робот келін түсіріп алыңыздар дегім келеді. Себебі көп сөйлемейді, артық ауысы жоқ, ене деп миды жемейді. Ойбай, қамырыңды да жасап береді, етіңді де тартып береді, соғыңды да жасап береді. Не жасағың келеді, короче, соның бәрін жасап береді ғой. Менімен құдағи болғыларыңыз келсе жекеге жазыңыздар, себебі бұның подружкалары, сіңілдері жетеді. Бізді қашан алып кетеді деп күтіп отыр ғой, короче. Мен арқылы алсаңыз